Армстар Тхилиферде Аппарат, студия Оксана Лоскутова. Мемлекет башысының жарлығымен Астана қаласында өткен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жүлдегерлері, олардың жаттықтырушылары сондай-ақ халықаралық спорт шарасын ұйымдастыруға және өткізуге ерекше үлес қосқан азаматтар мемлекеттік наградалармен марапатталды. Атап айтқанда бір адам парасат ордені және 7 азамат құрмет ордені кавалер атанды. Ерен еңбегі үшін медалі 85, ал шапағат медалі 5 адамға берілді. Солтүстік Қазақстан облысында балаларына алимент төлеуден жалтарып, құмар ойындарға қомақты қаражат салып жүрген борышкерлер анықталды. 4-7 миллион теңге берешегі бар тұрғынның букмекерлік кеңседегі аккаунты тексерілді. Ол құмар ойындарға 33-9 миллион теңге тігіп, 19-1 миллион теңгесінен айырылған. Прокурорлар жүргізген тексеріс барысында 6 адамға қатысты осындай деректер анықталды. Борышкерлердің букмекерлік кеңселердегі операцияларының жалпы сумасы 56 миллион теңге құрады. Аталған фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Бұл баптың санкциясы 2 жылға дейін бас бостандығынан айыруды көздейді. Қылмыстық істер облыс прокуратураның бақылауына алынды. Мәжіліс мемлекетті қызметкерлерге кәсіппен айналысуға мүмкіндік беретін заң жобасын мақұлдады. Жаңа құжатқа сәйкес коммуналдық кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелерде лауазымды қызмет атқаратындар бизнес жүргізе алады. Оның ішінде мектеп директорлары мен аурухана басшылары да бар. Алайда оның кәсібі негізгі міндетін атқаруға кедергі келтірмеуі тиіс. Әрі өз саласынан бизнес ашуға тыйым салынады. Бұл сыбайлас жемқорлық жағдайларын ескеріп қабылданған шара. Негізгі талаптарды бұлса, мемлекеттік қызметкер жұмысынан айырылуы мүмкін. Шектеу бар, конфликт болмау керек, мемлекеттік мүлікті пайдаланбау керек, және өзінің атқарып жатқан лауазына кедергі жасамау керек. Жалпы осындай құқық берілгенімен осындай шектеулер қосымша бар. Елімізде халық саны өскен сайын электр қуатына деген сұраныс арта бермек. Ал АЭС құрылысы энергетикалық тәуелсіздік кепілі, дейді мамандар. Ақтауда жоғары оқу орнының ұстаздары мен студенттерінің қатысуымен өткен дөңгелек үстел барысында атом электр станциясын салудың өзге де тиімді тұстары талқыланды. Олардың айтуынша, Қазақстан уран өндіруден әлемде бірінші орында бола тұра сырттан энергия сатып алады. Республикамыз уран өндіруден бәрімізге белгілі бірінші орында екен, және уранның қоры бойынша, дүниежүзі бойынша екінші орында. Яғни бүкіл уранның қорын былай қараған кезде 13% біздің Қазақстан Республикасында болып табылады. Енді сондай мүмкіндікті неге пайдаланбасқа? Егер атом электр станциясы салынатын болса, біз энергетикалық тәуелсіздікке біріншіден қол жеткізер едік. Қазір әлемнің 18 елінде 56 реактордың құрылысы жүргізіліп жатыр. Олар әлемдік стандарттарға сай, табиғи және техногендік жағдайларды ескеріліп салынуда. Яғни қазіргі АЭС-тар 8 балдық жер сілкінісіне, цунами деңгейіндегі апаттарға, алып ұшақтың құлауына және басқа да табиғи құбылыстарға төтеп береді. Әрі заманауи технологиямен салынған. Атом электр станциялары апат ықтималдығы 10 миллион жылда біреу екен. Ал бүгінде еліміздің басым бөлігін электр энергиясымен қамтамасыз етіп отырған көмір станцияларында қауіп одан 80 есе жоғары. Тағы ескеретін жайт, әлемде жұмыс істеп тұрған реакторлардың әрбірінің жұмысы қатаң бақыланады. Оны МАГАТЭ және ВАНУ секілді беделді ұйымдар қадағалайды. Еліміздегі қашаған, қарашығанақ және теңіз жобалары белсенді түрде кеңейіп келеді. Осыған байланысты алдағы уақытта қызмет көрсетуі мен құрғылардың жоғары технологиялық түрлері қажет. Үш ірі мұнай жобасының операторлары бұрын қажетті технологияларды сырттан әкеліп жүрген еді. Алайда дүниежүзіндегі ахуалдың әсерінен біраз қиыншылық туындаған. Жолдың бағасы едәуір өскен, оның үстіне тауардың келетін уақыты да ұзарған. Сондықтан жергілікті тауар өндірушілерге басымдық берілмек. Қазірдің өзінде мұнай компаниялары отандық кәсіпорындармен бірқатар келісім шарттарда бекітілген. Бизнес пен операторлармен осында бір келісімге келдік. Қазақстанда осы кен орындарының қасында зауыттардың барлығы соғылу керек. Ол көптеген жаңағы оңды болады, көптеген плюстары бар. Завод қасында болады, уақыт үнемдейміз, жақын болашақта осы заводтардың барлығы біздің елімізде соғылады.
Елімізде жер сілкінсе, немесе су тасқыны сияқты апаттар болғанда, сақтандыру жүйесіне жүгіну керек пе? Бұл көпшілікті алаңдататын сауал екені рас. Мамандардың сөзінше, жыл басында Алматыдағы дүмбуден кейін халықтың мүлкін сақтандыруға белсенділігі арта бастаған. Бүгін алып шаһарда әлемнің жетекші сарапшылары бас қосып, озық тәжірибесімен бөлісті. Олар ел экономикасы мен халықтың әл-ауқатына үлкен қауіп төндіретін апаттардан сақтандырудың тиімді тәсілдеріне тоқталды. Мәселен, Хауден Ри халықаралық компаниясының өкілі Армин Хаджич Қазақстан үшін жер сілкінісі қауіпін бағалау тақырыбында арнайы зерттеуін таныстырды. Білікті маман халықаралық тәжірибелердің үздігін іріктей келе Қазақстан үкіметіне өз жобасын дайындаған. Бұл бағытта сақтандырудың ұлттық стратегиясын әзірлеу жоспарланып отыр. Жер сілкінісінен кейін белсенділігі артты. Оған дейін өкінішке орай енді болды сақтандырып жүрген адамдар, бірақ ондай қатты қарқынды болмады. Сол тәуекелді сақтандырса, апат жағдай болған кезде сақтандыру ұйымы төлеп береді. Сол төлемін. Біріншіден халықтың сенімділігін арттыру керек, сақтандыру ұйымдарына деген, сақтандыру жүйесіне деген ақпарат толық беру керек. Сол кезде адамдар ерікті түрде өздері сақтандыра бастайды. Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры мен Қазақстан халқына қоғамдық қоры жыл сайынғы ұлттық қайырымдылық конференциясын өткізді. Шарада донорлар, қорлар және жергілікті билік органдары арасындағы бірлескен жұмыстарды нығайту, сондай-ақ компанияларды әлеуметтік бастамаларды іске асыруға ынталандыру тәсілдері талқыланды. Өз сөзінде Болат Жәмішев Қазақстан халқына қоғамдық қоры 92 қайырымдылық бағдарламаның жүзеге асырылып, 180 миллиард теңгеге жуық жекелеген қайырымдылық ісін ұйымдастырғанын атап өтті. Конференцияда денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қолдау, спорт және мәдениет салаларына жұмсалған қаражаттың ашықтығын қамтамасыз етудің тетіктері де қаралды. Сегодня у нас стартует. Бүгін бізде ұлттық қайырымдылықтың үшінші конференциясы басталды. Бірінші жиында қайырымдылықпен айналысатын барлық ұйымдармен бірлесе отырып, қорымыздың жұмыс концепциясын әзірледік. Екінші отырыста біз барлық аймақтарды аралап, қайырымдылық жобаларының аймақтық карталарын бекіттік. Ал үшінші конференцияда біз ірі қайырымдылық жасаушылармен, меценаттармен, сондай-ақ 100-ден астам бағдарламалар мен жобаларды жүзеге асырған серіктестерімізбен бірлесе отырып, алдағы жоспарларымызды талқылаймыз. Әзірге осы, келесі ақпарат 17:00-де, ал қазір ақпаратты ауа райы жалғастырады. Сау болыңыздар.